Сәлем әлем, сіз Саяхат YouTube арнасындасыз. Алдыңғы кинодағы қателіктер туралы видео сізге қатты ұнаған сияқты ғой. 100 мыңнан астам қаралым жинапты. Ендеше осы тақырыпты жалғастырып, екінші бөлімін жасадым. Тамашалап жіберіңіздер. Ал кеттік. Аңызға айналған «Гладиатор» деген фильмінен бастайық. Фильмдегі оқиға 2000 жыл бұрын уақытты көрсетіп жатыр. Максимус жекпе-жек алаңында шайқасып жүргенде, осы шайқасқа қарапайым көрермендерден басқа камера мен репортер да келген. Ежелгі римдік ТВ-да тікелей эфир жүргізіп жатқаны болса керек. Тағы да бір қызық нәрсе анықталғаны. Көрермендер ауа райы ыстық болғандықтан өздерімен бірге алдын ала 1,5 литрлік су алып келген екен. Оған қоса ежелгі Римдегі адамдардың аяқ киімінің табандары таңғалдырады екен. Етік табанының заманауи дизайны осы ежелгі Римдегі адамдардан қалған сияқты ғой. Римдегі жауынгерлер бір-бірін аямайды ма түсініксіз. Әйтпесе қылышты дұшпан жауға қадап батырудың орнына олар қылышты қолтықтың астынан өткізеді. Ал фильмнің соңында өлімші болып жараланған Максимус жерге құлағанда басы ыңғайсыз жерге орналасқандай болды. Ұзақ уақыт бойы жатқанда оған ыңғайлы болсын деп бастың астында құмды көпшік пайда болады. «Храброе сердце» деген фильмді киносынаушылар үлкен сынға алды. Өйткені фильм тарихи күмәнді мәліметтерге толы болғандықпен, ода көптеген кадрлық қателіктер де жеткілікті. Мысалы, жауынгерлер шайқасқа жүгіріп бара жатқан сәтте, олардың қылыштары мен балталары резеңке сияқты майысып жатыр. Ал ең түсініксіз қателік, басты батыр оның әскерімен бірге жылқымен шауып қиналып жүр. Артында керемет машина тұрғанда. Естеріңе сала кетейін, фильм орта ғасырлардағы оқиғаларды баяндап тұр, және сол кездерден бастап модада кепкі болғанын сіз білдіңіздер ма? Ал осы жерде Мел Гибсонда аяқ астынан қылыш пайда болды. Міне ол бос оң қолымен жүгіріп бара жатыр, ал келесі кадрда оның қолында қылыш пайда болды. «Парк юрского периода» фильмінде динозавр кішкентай балаларды аңдып іздеп бөлмеге кіріп баратқанда бір өте ақымақ қателікті байқауға болады. Бір адам динозаврдың құйрығын сипайды. Тап осы фильмде тағы да бір қателікті көруге болады. Парктың жұмысшысы контейнерден құлап бара жатқан сәтте оператор өз қолын созып камераны қорғайды. Фантастикалық «Прометей» деген кинода өте ақымақ және үлкен кино қателік бар. Екі кейіпкер оларға домалап баратқан кемеден қашып баратыр. Езіліп қалмас үшін траекториядан оңға немесе солға бұрылып кетудің орнына олар домалап баратқан кеменің бағытымен қашып баратыр. Бэтмен фильмінде Бэтмен түйіспесіз төбелесе алатыны көрсетілген. Әйтпесе ол дұшпанды соқпай оны құлатқанын қалай түсіндіруге болады. «Знамение» фильміндегі өте қымбат көріністе режиссер қателік жіберіп алыпты. Николас Кейдж жолда тұрған полиция қызметкеріне жақындаған кезі, полицей Николастың артындағы көріністі көріп шошып қаша жөнеледі. Николас бұрылып артына қарап қалса, құлап бара жатқан ұшақ оның жанынан келеді. Осы қателікті тағы да бір қарай көріңіздер. Адамдардың барлығы жолдың бойына айналып қарап шошынса, ұшақ жолдың жаңынан ұшып келіп құлайды. «Джанго освобожденный» фильмінде Тарантино деген режиссер тарихи мәліметтермен ұқыпсыз айналысатынын көруге болады. Мысалы, фильмнің басты кейіпкері экранда ұзақ уақыт бойы күннен қорғайтын көзілдірікпен жүріп шықты. Осындай дизайнды көзілдіріктер ең бірінші болып ақш-та 1929 жылы шыққан. Ал фильмдегі оқиға 1850 жылдарды баяндап тұр. Оған қоса фильмде динамит қолданылған, ал ол уақыттары динамит әлі болғаны да жоқ. «Индиана Джонс» деген фильм өткен ғасырдың 30 жылдарын көрсетеді. Индиана Мысыр елінің астанасындағы Каирдің бір көшелерінде отыр. Ал артқы көріністе футболка мен джинса киген жігіт өтіп кетеді. 30 жылдардағы Мысыр үшін өте ерекше стиль. Солай емес пе? «Железный человек» фильмінде бір үнемі ыссы кофе деген сәт бар. Назар аударыңыздар, Пеппер Тониға қораптың үстінде ыссы кофе алып келеді. Осы сәтті еске сақтап алыңдар. Осыдан кейін Тони екінші қабатқа көтеріледі, пицца жейді, досымен әңгімелеседі, гаражда ұшып үйренеді, өз темір костюмын жинайды, содан соң сынама түрде стратосфераға ұшып кетеді. Ал сосын үйінің төбесінен бір құлайды да үйде пайда болады. Тек содан кейін ол өзінің ыссы кофесін іше бастайды. Бірнеше сағат немесе бір күннен кейін келсе де кофе бу шығарып тұр. Тап сол фильмде тағы да бір қателікті көруге болады. Тони Старк айнаның алдында тұрып саусағын ауызға саларда, оның айнадағы кескіні саусағын оның өзінен бұрын ауызға салады.
Әзірге болды. Егер көрмегендеріңіз болса, сендерге кинодағы қателіктердің бірінші топтамасын көруді ұсынамын. Осы видеоның астында лайк басып комментария жазғандарың үшін көп рахмет.